Қазақтың 21-ші ғасырдағы батыр қызы Дина Нұрдыбай қызы Қытайда басынан өткізген сұмдық жағдайларды айтқан кезде ет жүректі пенденің төбе шашы тікірейіп, еңіреп тұрып, жыламауға шарасыз қаласың. Іле бұлысыл аймағының Нылқа ауданында дүние есігін ашқан Дина жастайынан өжет, зерек, бір нәрсені тез құлағына құйып алатын болып өседі. Дина Тұрдыбай көбінде өнерге әсіресе соның ішінде сіз өнерге жүйрік болды. Ол осы бір талантының арқасында Іленің дәстүрлі киім жобалау орта техникумында оқып, өнерін одан ары шыңдайды. Асыл тас жерде жатқан ба? Ол оқуын тамамда салып, өзі туып өскен Нылқа ауданындағы Қарасу ауылынан Күнекөй деген атпен 300 квадрат метр тұратын бір зданияны өкіметтен тегін сұрап алып, жұмысын бастайды. Ол онымен қоса аудан орталығынан Күнекөй бет түзеу ажарландыру салонын қосып ашты. Міне осылай кәсібін дүркіретіп ашып, 30 неше қазақтың қыз келіншегін кәсіптендіріп жүрген Дина жалғыз күнде Қытай қырына ілініп, 2017 жылы 14 қазан азанда ойламаған жерден қарапайым киім киген Қытай сақшылары ештеңеге қаратпай аудандық сақшы мекемесіне әкеледі. Қайран арман арқалаған қазақтың жап жас қызының барлық алға қойған арман мақсатына осы күннен бастап нүкте қойлады. Сыртқы дүниеден алшақтап бар назарын өз кәсібіне арнаған қазақ қызы бұл екі сақшылардың өзіне істеген мінісі қиянат деп түсінеді. Ол жазықсыз, ол кәсіпкер, ол өкіметке қанчалаған налог төлеп отыр. Қайғырынан қараса да кінәсіз. Басқа бір оқиға болған шығар деген үмітпен кәсібін ойлап жанын қоярға жер таппайды. Ол айналасындағылардан сұрайды, бірақ дұрыс жауабын таба алмайды. Іс барған сайын күрделіленіп, қолына көздір салынып аудандық қара түрмеге апарып қамайды. Осы түрмеге түскеннен кейін ғана Қытай Коммунистік партиясының 18-ші кезекті құрылтайы өтеді. Сол құрылтай өткен жобасында отырасыңдар деген ғана жауап алады. Түрмеде жатқан барлық әйелдер 18-ші құрылтайын тез өтуін тілейді. Араға бірнеше ай салып айтулы құрылтайда өтеді. Амал не? Дина Тұрдыбай құрылтайдан кейін консулегерге айдалады. Шағын ғана бөлмеде 12 әйел жатады. Тамақ, лақтырсаң басыңды жаратын мома. Қайнақ су, кәмере іші қараңғы, сырттан ауа салынған. Албаты жүруге, сөйлеуге, сарсыздықтан аттауға рұқсат жоқ. Консулегерде қызмет ететін Айгүл деген бұйрабас қазақ әйелінен көрген қорлығын айтқанда еңіреп жылап кетеді. Нылқа аудандық әйелдер ісіне жауапты Айгүл Динаға тебітіп, сен еркіңмен кеткенсің. Ақшаны күрпілдетіп тауып, қайда барам, қайда келем демейсің. Бір сөзбен айтқанда құдайыңды танымай кеткенсің. Өкімет сенің тәубаңды есіңе түсіру үшін тәрбиелеп жатыр, мыс деп тепең деген. Дина Тұрдыбайдың өз әке шешесі Қазақстанға қоныс аударып кеткен соң, ол жақта Динаны іздейтін жанашыр туыстары болмады. Ағайын туыс болған мен кеселім тиіп кетпесін деп Дина олардың атын атамады. Бір жолы Динаның жасы 70-ден асқан кәрі әжесі іздеп келеді. Шаш ағарған қазақ кәрілері өліп кетсе жалаңбас жүрмейді. Динаның ақ басты әжесін жалаңбас алып келіп, тордың ар жағынан көрсетіп, бірер минут үнсіз
дидарластырып кайталып кетеді. Дина Тұрдыбай арада тәртіп біздің деген сылтаумен 24 сағат қарорындыққа да отырған күндері болды. Ол өзінің кінәсіз екенін бір күнде ұмытқан жоқ. Түрмешінде Қытай тілінде не судай болғандықтан сақшылармен үнемі сөзге келіп қалып жүрді. Мың жерден айсақта Қытай дегеніне жетті. Динаға салмаймын дегеніне қаратпай екпе өкінін салып түлгірді. Қазір ұмытжақ, ауыру жабысты деп өкінішпен басын чайқайды. Қазақтың осы бір қайсар қызы көрмеген қорлықты көріп төрт жерге түрмені ауыстырып жүріп ақыры 11 ай дегенде босап шығады. Ол түрмеден шыққан күні сүйген жігіті Алмас Ырымқан гүлін алып келіп той жасауға ұсыныс етеді. Дина Тұрдыбай көргіліктің көкесін шыққаннан кейін көреді. Баяғы 30 адам істейтін айында 100 мың юан табыс табатын қарқанасы жабылған. Ішіндегі 100 мың юанның тауары шіріп, тышқан деп құрыған. Дина күйеу екеу кірген заттарды алып шығып өртейді. Түрмеге түсуден бұрын тойға заказ Ленин 8 аудан бір қаласының сыртында заказ алып қойған баяғы 70 мың юан үкіметтен алған ақшаның уақыты өтіп, өсімі чаш етектен болып кеткен. Еті тірі, іскер қыз жан таласып жүріп, 150 мың юан банкке өсімпұл құяды. Үш күнде бастырмалатып келген төлемді көріп, зар еңіреп жылаған күндерді болды. Дина Тұрдыбай сөйтіп араға 2 ай салып, сүйген жігітіне қосылып той жасайды. Аяғы ауыр күйде 2019 жылы 4 май ерге келіп қосылады. Динаның артынан ай салып күйеуі де жетеді. Қазір Алматы қаласында үй жалдап тұрып жатыр. Қытайдан алған баяғы 70 мың юаннан қанша төлесе де толмайтын тесік қап сияқты мойнында әлі 30 мың юан қарыз бар. Ай сайын мың юаннан төлеп отыр. Міне қазағым, Қытайдың сайқал сұрқия саясаты динадай. Қайсар қазақ жастарының өмірін қайтып ойрандағанын көрдіңіздер. Қолдан жасалған қылмыс Қытайда талай қазақтың жұлынын үзіп жер құстырғаны анық. Ал мына динадай қазақтың батыр қызы осындай қорлықтың бәріне төзіп, ата мекенге аман өтіп, дүниеге балтыр бесіктей ұла келіп, алдағы жарқын күндеріне үмітпен қарап, қазақ елі үшін Қытайдағы істеген кәсібімді жалғастырсам деген арманның ақ қанатты, ақ тұлпарына қамшы басу ойы бар. Құрметпен жазушы Құнанбай Байженұлы. Менің WhatsApp телефоным 8747 287 4006.